Сәлем баршаңызға. Бүгін Астана қаласында Дүниежүзілік қазақтар қауымдастығының ұйымдастыруымен кәсіп иесі 2025 атты халықаралық форум өтіп жатыр. Яғни әлемнің 7 мемлекетінен, еліміздің 10 облысынан түрлі кәсіптің басында жүрген кәсіпкерлер бас қосып жатыр. Бұндағы мақсат еліміздің экономикасының дамуына, жалпы ғылым мен білімнің дамуына өзінің үлесін қосып, әр түрлі кәсіптің басында жүрген кәсіпкерлер осында тәжірибе алмасады. Толығырақ келесі бейнематериалдан тамашалайсыздар. Әлемде 16 миллион қазақ бар. Мен енді 92 жылы келдім. Қытай Халық Республикасының Астанасынан келіп отырған Құс даласындағы бөдене құсын ең алғаш Қазақстанға әкеліп, аудармамыз негізінде тегін болады. Осы қазақ қауымдастық форумына келіп, өзіңмен кездескеніме қатты қуаныштымын.